Баршаңызға қайырлы күн, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен ерекше дәмді, табиғи, коллагенге, кальцийге өте бай, өте сондай сіңімді әрі өте пайдалы тағамдардың бірі холодец тағамының жасалу жолының қыр-сырымен бөлісетін боламын. Жасалу өте аз уақытта алатын, бірақ өте пайдалы тағам. Тек қайнау уақыты көп демесеңіз, жасау уақытына көп уақыт алмайды. Холодец жасау үшін ең алдымен бізге сиырдың немесе жылқының сирақтары, аяқтары қажет болады. Бүгін мен жылқы малының аяқтарынан жасайтын боламын. Сирақтарымызды жақсылап жуып, тазалап, суымызды құйып алатын боламыз. Су бізде сүйектер батып тұратындай болу керек. Бетін жауып, қайнап шыққанша күтеміз. Осылай қайнап шыққаннан кейін бетінде көбіктерін алып тастаймыз. Сорпасын төгіп алатын боламыз. Сорпасын төккеннен кейін қайтадан үстіне суымызды толтырып, екінші рет газға қойып қайнатып аламыз. Екінші рет қайнап шыққаннан кейін де тағы бір төгіп алатын боламыз. Екінші ретте төгу себебіміз холодец тағамыңыз майлы болып кетпес үшін. Осылай екі рет төгуге кеңес беремін. Қайтадан суымызды толтырып аламыз. Сүйектеріңіз сәл ғана суға батып тұрса жеткілікті болады. Осы арада қалауыңызша ет қосып жіберсеңіздер болады. Мен жылқының етін қостым. Тауықтың немесе сиырдың да еті жарай береді. Бетін жауып, қайнап шыққанша күтеміз. Осылай бір қайнап шыққаннан кейін жаңадан ет қосқандықтан осындай көбіктер пайда болады. Көбіктерімізді алып тастаймыз. Осы кезде бірден тұздарыңызды, қара бұрыш және лавр жапырақтарын қоссаңыздар болады. Мен кейіннен бір қайнап шыққаннан тағы да шамалы қайнатып барып қостым. Етті салған кезде бірден тұзын, қара бұрышын, лавр жапырағын қоса берсеңіздер болады. Енді бетін жауып, 7 сағатқа жай отта қайнатып алатын боламыз. Неке бізде 7 сағат өтті, сорпамыз әдемі болып қайнап жатыр. Енді үстіне сәбізімізді, пиязымызды тастаймыз. Пияздың орнына сарымсақ салсаңыздар да болады, және де аскөк қоссаңыздар болады. Бетін шамалы ғана ашық қалдырып, 1-1,5 сағат шамасында қайнатып аламыз. Неке бізде 1,5 сағат уақыт өтті. Байқап тұрсаңыздар, барлығы сүйегінен ажырап, еті сондай керемет болып пісіп шықты. Барлығын осылай сүзгінің көмегімен сүзіп алатын боламыз. Бізде сорпамыз бір шама азайған. Енді осы сорпаны міндетті түрде сүзгіден өткізіп алу қажет. Себебі астында сүйектен қандай да бір қалдықтары, майда қалдықтары қалып кетуі мүмкін. Сол себепті осылай сүзгіден өткізіп алуға кеңес беремін. Етіміз кереметтей болып пісіп шыққан. Мен етті бөлек түсіріп алған болатынмын. Енді етімізді осылай майда етіп пышақтың көмегімен турап шығатын боламыз. Етті осылай майдалап турап алғаннан кейін, осындай сүйектен бөлек алынып алған сіңір, осындай еттерін, сіңірлерін бөлек тағы да қолмен турап алатын боламыз. Қалауыңызша осы сіңірлерді, сәбізді барлығында ет тартқыштан, яғни мясорубкадан да өткізіп алуға болады. Енді кезекте сарымсағымызды да үккіштің көмегімен үккіштің майда жағынан өткізіп алатын боламыз. Осы сарымсақты мен бірден етке қосамын. Яғни осы сарымсақтарыңыз сорпаның ішінде шамалы тірілеу болып жүретін болады. Негізінде осы етке қоспай бірден сорпаға, жаңа сүзіп алған сорпаңызға қосып, үстіне қара бұрышын қосып, бір қайнатып жіберсеңіздер де болады. Еттің өзінсіз бөлек. Қалауыңызша солай да жасасаңыз болады. Енді піскен сәбізімізді осылай мен кесіп алдым, шамалы әдемірек көрінсін деп. Қалауыңызша жай ғана көбіктап турай салсаңыздар да болады. Тіпті сәбізді қоспасаңыз да сәбіз міндетті емес. Осылай етіп кесіп алдым. Енді орташа қалыңдықта гүлдің формасын жасап, осылай кесіп шығатын боламыз. Сәбіздеріңізді осылай кессеңіздер, холодец аударған кезде, төңкерген кезде дастарханда тұрғанда әдемірек көрінетін болады. Қалауыңызша және осылай жұмыртқа және де жасыл горохтарды қоссаңыздар болады. Аскөкте қосып жатады. Ол жағы енді қалауыңызша әсемдей бересіздер. Бұның барлығы тек әсемдік үшін ғана жасалынады, және де жұмыртқа шамалы өзгеше дәм береді. Бөдененің жұмыртқасын қолдансаңыз тіпті әдемі көрінеді, және де горох аскөкпен өте керемет болып шығады. Енді үстіне осылай етімізді саламыз. Үстінен сәбізге форма жасаған кезде осындай сәбіздерімізді алып тастаған болатымыз. Оларды да тастамаймыз. Майда етіп турап, көбіктеп турап, осылай еттің арасына салып жіберсеңіздер болады. Ал мынау дайындап қойған сорпамызды да үстіне құйып шығатын боламыз.
Осы кезде айтып кететін нәрсе, бір дестен етіңізді сорпаға барлығын салып, жақсылап араластыра отырып, бір дестен осылай ыдыстарыңызға құйып шықсаңыздар болады. Бірақ мен осындай формада астына әсемдік үшін осындай кеселерді қолданып, кішірек болғанын қалап осылай жасап шықтым. Енді қалғанның барлығы өз қалауыңызша өзгерте беруге болады. Осындай ет табақтарға да салып жасасаңыздар болады. Дайын болған холодестеріміздің бетін жауып, тоңазытқышта сақтайтын боламыз. Мінекей біздің холодец тағамымыз дайын болды. Енді осы дайын болған холодестерімізді шетін ақырын ғана пышақпен ашып, тарелкаларымызбен бетін жауып, осылай аударып алатын боламыз. Байқап тұрғандарыңыздай керемет болып қатып шықты. Бір келкі өте әдемі болып шығады. Ата-бабамыз айтып кеткендей, ет етке, сорпа бетке деп, бұл жерде етіңізде, сорпаңызда барлығы бар, және минералдарға, кальцийге, коллагенге, табиғи адам ағзасына пайдалы табиғи дәрумендерге бай керемет тағамдардың, суық тағамдардың бірі. Міндетті түрде жасап жүріңіздер, сіздерге ұнайды деген ойдамын. Егер видеоның рецепті ұнаса, каналға жазылып, комментарий қалдырып, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған арайлым, баршаңызға рахмет.